балконға жүгіріп шықтым. Балконға шыққаным сол еді, ең алғашқы жарылысты өз көзіммен көрдім. Содан келінім ұйықтап жатқан, келінімнің атын айтып, Сандуғаш деп жан даусым шықты. Айқайлап. Келінім жүгіріп нен ашты? Терезені. Сол кезде келінді бір жаққа ұшырып түсірді. Енді әрине бұны еске алу өте қиын. Мы бегом бежали, потому что машины сплошным потоком шли. Сплошным. Жаяу жүгірдік, өйткені көліктер ағылып жатты. Кері қайтып жатқан ешкім жоқ. Көліктер лық толы, тіпті жүк салғышына дейін адамдарды тиеп алған. Маусым, Арыс қаласы. Арыс жарылып жатыр. Арыста жарылыс. Сағат 9:20 әскери бөлімнің қоймасындағы өрттен жойқын жарылыстар басталды. Оқ-дәрілер мен снарядтар жан жаққа ұшты. Алғашқы дүмпуден соң-ақ Арыс халқы жалма-жан қашты. Үлгергендері құжатын алды, бірақ көбі төбеден саулап жатқан снарядтан бас сауғалап алдарына қарамай қала далаға ағылды. Бір сағат көлемінде қалада төтенше жағдай жарияланып, арнайы штаб құрылды. Халық жедел эвакуацияланды. Арыста ұялы байланыс та өшті. Жан жаққа босқан халық бір-бірін таба алмай сеңдей соғылды. Арыс темір жолындағы қозғалыс тоқтады. Электр желілері ажыратылды. 45 мың тұрғыны бар қала әп-сәтте босап қалды. Қаланың іші тып-тыныш, ешкім жоқ, тек құстардың даусы ғана естіледі. Мына ғимаратты қараңыздар, салтанат сарайы дейді. Төбесі опырылып түскен ғой. Алғашқы жарылыстан соң-ақ әскери қызметкерлер мен тәртіп сақшылары әлеуметтік нысандарды, әсіресе балабақшадағы балаларды жедел эвакуациялауға көшті. Оқиғаның едел-жедел болғаны соншалықты балалардың да үлкендеріне есі шығып кеткен сияқты. Міне, балалардың аяқ киімдеріне дейін қалып қалған осы жерде. Әйеліме садикке істеді, алтын балапан деген садикке. Соған барғанымда сыртта балда талдың түбінде қайта-қайта жарылып, бірінен бірі құшақтасып құлап, аяқ киімдері жоқ, үстінде киімдер жоқ, құлап жатқан жерінен ешқайсысын тастамай бір машинеге, өзім машинеме 20 баланы салып, неге Шымкенттегі базамның үйіне апарып, содан хабар беріп, сол күні кешкі түнімен әке шешелері, ағалары келіп тегіс жинап алып кетті. 24 күні сағат 11 жарымда алғашқы 11 баланы алып келді тәрбиешісімен бірге. 3 бала аты жөнін айта алмайды әлі. Ясли группасы екен, қалғандары 5 жасқа дейінгі балалар. Одан кейін көшеден келген 4 бала болды, жалпы 30 баладай болды. Ата-анасынсыз сол балалардың барлығын ата-аналарын тауып, табыстырып, тапсырдық. Қаладан қашқан халықтың дені Шымкентке барды. Біразы туысын сағаласа, біразы мектептерге орналастырылды. Бұл уақытта Арыстағы жағдай бүкіл елге тарады. Дереу қауырт желі ашылып, Арысқа көмек, біз біргеміз деп халық көмек көрсете бастады. Баласын таппаған ана, бір-бірін іздеген бауыр. Апаттың алғашқы күні қалаға ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев келді. Арысты көрді. Ауруханаға барып, жарақат алған науқастардың көңілін сұрады. Жағдай өте қиын, шын айтқанда. Бірақ дегенмен, мен тапсырмам бойынша үкімет бәрін жағдайын жасап береді. Төреарық ауылындағы эвакуация орталығына барып, абдырап қалған жұртты жұбатты. Ақша керек. Содан кейін ақша қаражатты бөлеміз ақшамда. Оқ пен оттың ортасынан шыққан халық бұл уақытта әлі де өз-өздеріне келе алмай отырған. Туған қайда, туыс қайда, үйіне боп жатыр. Көңілде алаң, көзде үрей. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың апат аймағына келуі қорқынышты сейілткендей, жылт еткен үміт бергендей. Біз облыс басшысы ғана келеді деп ойладық. Президенттің келгеніне қатты таң қалдық. Бір күннің ішінде біз бәрін көрдік. Оқ пен оттың арасынан есеңгіреп жүріп, ел президентінің қасынан бірақ шықтық.
вот просто большая благодарность, что вот так вот мы, я говорю, мы вот здесь находились, мы ни в чем не нуждались. 25 маусым. Арыс қаласы. Арлан, 10-й, я Майза. Прием. Арыста жарылыс тоқтады, бірақ қауіп сейілген жоқ. Біз қазір міне арыста жүрміз, журналистер де басқа адамдарды да әскерилердің рұқсатымен ғана қалаға кіргізіп жатыр. Қаланың іші тып-тыныш, бірақ мына сияқты бес ауыт жатқан электр сымдарын баспауды өтінді, өйткені кез келген жерде қауіп болуы мүмкін. Идентификация проводим. Алдымен табылған оқ дәрілер сәйкестендіріледі. Яғни тасымалдауға жарамды болса, КамАЗға тиейміз. Қаладан жырақ шығарып, нұсқау бойынша жоямыз. Сапер жігіттер тәжірибелі, сақ әрі мұқият қимылдайды. Бұрында елді мекендерде мұндай жұмыстарды атқарған. Инженерлік саперлік топ қаланы жарылғыш заттардан тазартуға жедел кірісті. Арыстың іші сырты жіті тексеріліп, атылмаған оқ дәрілер залалсыздандырылды. Саперлар бірінші кезекте тұрғын үй нысандары мен темір жол желісін назарға алды. Қазір қаланы тазалау бойынша 100-ден астам сапер жұмылып жұмыс істеп жатыр, бірақ сонда да үлгермей жатқан сияқты, өйткені әлі де жарылмай жатқан снаряд бар. Тіпті қасына жақын келудің өзі қорқынышты. Бұл уақытта үкімет сағатында да арыстағы жағдай баяндалды. Премьер-министр Асқар Мамин арыс қаласындағы қалыпты өмір тез арада қалпына келтірілуі тиіс деп тапсырма берді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев кеше оқиға орнында болып, осы төтенше жағдай бойынша нақты тапсырмаларын берді. Барлық тиісті шаралар ұйымдастырылды. Бұл қиындық қазақстандықтардың қабырғасын қайыстырды. Арыстық ағайынға көмек қолын созуға ел болып жұмыла кірісті. Барлық мекеме қызметкерлері бір күндік жалақысын аударды. Ас-ауқат, киім-кешек, керек-жарақ оңтүстікке лек-легімен жөнелтілді. Бір түнде ғана жиналған зат, әлі де біз Қызылорда облысының атынан 5-6 КамАЗ құрылыс материалдары болсын, қажетті заттың барлығын сондағы ағайынға жеткізіп беруге ниеттеніп отырмыз. Бұл да болса әйтеуір елдің елдігін көрсететін, біздің осындай сындарлы сәтте сындар сыр бермей, өзіміздің халықтығымызды танытатын бір ұйымшылдықтың көрінісіндей болғанымыз болып тұр. Біздің қазақтың басында бұрыннан бар қасиет жығылғанға, құлағанға, қиын жағдайға ұшыраған адамдарға медеу болу, қолдау көрсету. Киім кешек, дәрі дәрмек, қандай тағамдар болады, соның барлығын жинап, кейін машинамен жіберуді жөн санап отырмыз. Апат айтып келмейді дейді, бар мүмкіндігімізше қолымыздан келгенше көмек етуге тырысып жатыр. Біздерде өзімізде де болды су апаты, сол кездерде де барлық облыстарынан бізге қолдау көрсеткен. Сондықтан да біздерде қай облыста қандай жағдай болмасын, көмек етуіміз біздің парызымыз деп есептеймін. Шығыс Қазақстан облысы Арыс қаласындағы қайғылы оқиғадан зардап шеккен отбасыларды қоныс аудару бағдарламасы бойынша қабылдауға дайын екенін айтты. Үйіндегі көрпесіне дейін қабылдау пункттеріне апарып берген қарапайым халықта есеп жоқ. Бұл ешқандай жарнамасыз, дабырасыз жасалған риясыз көмек болды. Халықтың бірлігі көрінді. Бірінші күннен бастап біздің жастарымыз болсын, патриотизм деген байқадық біз. Мынау өзіміз осы жергілікті болғаннан кейін осы аймақта сары жатқан жердің бәрінде біздің жастарымыз болсын, барлық жерде осы біз арыстықтар сіздермен біргеміз деп барлық қолынан келіп көмек, қандай көмек келді. Сондықтан халықтың бұрынды бірлігі нақты біз көрінді. Шымкенттің тұрғындары да қарап қалған жоқ. Аумақта орналасқан бірнеше эвакуация орталығына барып, арыстықтарға ас суын беріп жүрді. Бұл жерге келіп, қол ұшын беріп, жәрдем беріп жатқан жағдайымыз бар. Үш күннен бері әр жеке-жеке мектептерде, мешіттерде 150 килограмм ет және шұжық өнімдерін, деликатестер, тауық өнімінен өндірілген барлық жерге таратып жатырмыз. Дайын өнімдерімізді халыққа көмектесеміз, біз арыспен біргеміз. Аллаға шүкір, ең әуелі алдаған мұнда бір шүкір. Осылай тарыдай шашылып кеткен жерімізден біз аман есен тоғыстырып, әуелімді перзенттерімен, немерелерімен осындай жағдайға жетісіп, жақсылыққа басымыздан есен сақтаған Алланың шүкір кетеді. Әзір жағдайымыз жақсы. Мешіт мектептен өзге қаладағы қонақ үйлерде арыстық ағайынға төрін ұсынды. Қонақ үйдің бәрінде осы кісілер жатыр, арнайы босатты осы кісілерге. Үш мезгіл тамақтары, сырттан жаңағы
біраз ағаларымыз бар, ол кісілердің қолғанаттары бар, жаңағыдай сырттан асалқатын дегенде оларды өздері алып келіп жатқандар бар. Мына жерден енді біз қанша келіп жатқан ақшаның несіне қарап жатқан жоқпыз, бәрі халық үшін, ел үшін осындайда енді бірігіп қазағымызды көтермесек ол енді жаттау нәрсе болған. Елдің басына осындай жағдай туып жатқан кезде қарапайым халық жақсы көмектесті. Халықтың бір біріне деген, жастардың бір біріне деген мейірімі, имандылығын айтып жеткізе алмаймын. Жолда көргендерімізде енді оның бәрі артта қалсын, жаман түске болып жан. Бірақ халықтың мына жас балдардың бір біріне деген мейірімін айта алмаймын. Бұл да өзіміз балдар қатар балдар қыздар ғой. Енді бұлардың мейірімін мынау қонақ үйде ананы бұзып қойды, мынаны бұзып қой деген әңгіме жоқ. Апат балдар беймарал ойнасын дейді. Адамдар көреді екен жақсылықты, адамдардан жақсы адамдар бар екен. 26 маусым, Арыс қаласы. Арыстағы апаттан үш адам қайтыс болды. Екі күн ішінде жоғалғандар бір-бірін тапты. Жан амандығына көз жеткен соң жұрт мал амандығына алаңдай бастаған. Далада 40 градустан жоғары ыстық, қалада су жоқ. Мына малды қайда апарып жатсыздар? Сіздердікі ме, өздеріңіздікі ме? Қалай мал, мал болса аман ба? Не болды? Су жоқ, суғарып әкелдік малдың бәрін. Алдымызда кеше жеткен ғана су болды. Алдымызда сөйлеп отыр. Бүгінге жетеді суымыз, ертең қайдан? Сіздер ауылда жүрсіздер ме? Қазір жоқ. Иә, осы мынада тұрамыз. Гагарин. Рұқсат берді ме? Тұруға рұқсат па? Жоқ. Мына малға бола кірді. Малға бола кіріп отырып қой, әйтпесе кетеді. Бордақта қорада тұрған, шөлде өліп қалған. Жарымаған снарядтар жиіп алып кетті жаңа. Қазір біз мал суғарып келесіз, ана жерде біреу бүтін, сол ғой бүтін жатыр. Дүкен иелері мен әскерлерді рұқсат сұрап, енді ғана өздерінің жұмыс орындарына оралып жатыр. Көп тауарлар мен жарамсыз болып қалып жатыр. Обал е. Мынандар істемей тұр ғой, е, свет жоқ қой. Свет жоқ қой. Жоқ, жоқ, рахмет. Рахмет апай. Кісілерге беріңіз одан да, мына жерге қой. Бәрін тегін таратып жатсыздар менде қазір. Мен аламын, сен таратпаған. Сіз осы жерде болдыңыз ғой, осы супермаркеттің іші төбесі ойып түсті. Дереу-дереу құлтақ адамдар көшеге шығып, сонымен жүгіріп қайдық бәрі, бетпеніз кеттік бәрі, сасып заттың бәрі іріп-шіріп сасып жатыр, құрттап жатыр. Екі күннен бері есіміз жиіп, қазір келіп мына реттеп жатырмыз енді. Бәрі ел мен адамның бәрі базарды тастап қашқан кезде міне көгершін ғана қалып қапты. Әбден шөлде қапты. Көшедегі бірлі жарым адам үй мүлкін түгендеуге рұқсатпен ғана кіріп жүрді. Әлеуметтік желіге көп тараған мына автокөліктің иесі де апаттан кейін үйіне алғаш келу екен. Жұмыстан келіп жатып осында апатқа ұшырады жарыс кезінде. Мына көліктің иесі Айжан Орнықбай деген кісі екен. Қазір Темірлан ауылындағы ауруханада жатыр дейді. Басынан соққы қалыпты. Абырой болғанда өзі аман қалған. Көлікті жүргізіп келе жатқан кезде тура алдынан снаряд құлаған екен. Қазір көліктің жағдайы осындай ма? Арысқа жақын ауылда арнайы құрылған штаб күндіз түні жұмыс істеді. Лауазымды тұлғалар да, әскери қызметкерлер мен тілшілер де тәулік бойы жұмысын тоқтатқан жоқ. Апаттың үшінші күні облыс басшылары шұғыл кеңес өткізді. Арыстың тұрғындарын қалаға кіргізуге мүмкіндік болады деп, бірақ қазір барлық жан-жақты біз талқылап, әсіресе әскери қызметтермен ойлап отырмыз, бұны тағы да бір 3 күнге шегеру керек деп. Өйткені өте қауіпті. 27 маусым, Шымкент қаласы. Ас судан да тұрмыстық қажеттіліктен де ешкім тарыққан жоқ. Қала ішіндегі ғимараттарға сыймаған зат қала сыртындағы қоймаға жөнелтілді. Әр эвакуация орталығында жедел жәрдем қызметі тұрды. Жан-жақтан жиналған волонтерлар арыстықтарға күні-түні қызмет етті. Өзіміздің өз көзімен көрген нәрсеміз осында келген бала шағалардың қандай кішкентай балдарында келіп памперсіне дейін бағанағы кашасына дейін жеткізіп беріп жатқан жастар өте көп. Халықтың өзіне соншалықты ризашылығымызды үйіндегі көрпесіне дейін төсегіне дейін алып келіп беріп жатыр осында. Келіп жататын орындарына дейін жасап жатыр. Кішкентай баладан үлкен кәмелет жасқа толған үлкен кісілерге дейін бәрі көмектесіп жатыр. Тамағы бар. Кісілерге көп кісілердің кішкентай балдар бар үшін енді туған балдар бар, соларға сүт не бар шамамыз келсе соны істеп жатыр, соған жүгіріп жатыр. Шамам келсе сол волонтерлық болса да көмек көрсетейін дедім. Алайда апаттан үрейленіп қалған халық арыс туралы тараған қауесетті гугулетіп әкетті. Қала қауіпті екен, әлі де жарылады екен, енді қалаға қайтып бармаймыз деп Шымкент көшесінде олар бейбіт шеруге шықты.
Арыс халқы Шымкент қаласы басшылығынан үй-жай сұрады, бірақ олардың өтінішін қанағаттандыра алмаймын деді қала басшысы. Шымкенттің өзінде үйге кезекте тұрған 130 мың адамды ысырып тастай алмаймын деді. Ал облыс басшысы Өмірзақ Шөкеев халықтың күдігі мен қаупін сейілту үшін бір ай өзі Арыста тұратынын айтты. Сондықтан ол жерде бір ай біз мен күнде барып тұрамын ол жерге. Жаңа біреулер айтты, сіз мен жерде тұрыңыз, тұрамын сол жерде мен. Бір ай сол жерде боламын. Пока бәрі жөндіргенше сол жерде. Сонда ешқандай радиация, кейбір провокаторлардың сөзіне сенбеңіздер. Шымкентке келген арыстықтардың басым бөлігі мектептерде, біразы туысының үйінде, тағы біразы қонақ үйде орналасқан. Ол жақтағы арыстықтар ешкімнен ештеңе талап етпей, бас амандығына шүкір етісіп жатқан. Бірақ мешіт маңындағы халыққа іштен іріткі салып, айдап салушылар белгілі болды. Наразы топтың арасында Қазақстанда тыйым салынған ұйымның мүшелері де белсенділік танытып, халықты арандатуға тырысқан. 28 маусым, Арыс қаласы. Бесінші күн дегенде арыстықтар үйіне оралды. Сіздің еңіз бе? Үйің қалай? Үйің жатына күттің ғой бәрі. Бәрі жатына. Сіз қалай қорқпай жүрсіз енді жүрді? Мен жаңа келдім. Қазір құлап кететін сияқты болды. Шатына бер. Құлай, жүре беріңіз. Арыстағы үйлердің көбінің жағдайы қазір осындай дейді. Төбесі құлаған, сылақтары, әйнектер шытынап жарылып кеткен. Аға, мына үйіңізден тұруға жарамды ма? Тұрақ қайтып тұрасыңыз, бас қозыңыз. Апаттан кейінгі Арыс қаласы 17 секторға бөлінеді. Оған 17 облыстың әкімі бақылау жасайды. Яғни олар баспаналарды жөндеп, құрылыс жұмыстарын жүргізуге жауапты болмақ. Ал апат аумағынан 5700 оқ-дәрі бөлшегі шықты. Арыстық отбасындағы әрбір адамға, яғни 44-тен астам тұрғынға бір айдың ішінде үкіметтен 100 мың теңгеден беріледі. Әскери қару-жарақ қоймасын 2 аптада көшіру басталмақ. Қала бір айда толық жөндеуден өтіп, алдағы 2 жылда газ тартылады. Арыстық кәсіпкерлерге 1% бен 5 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген несие беріледі. Бес күн ішінде бұл жандар от қоранған қаласын көрді. Құшағы оттай ыстық халықты көрді. Жұмыла көтерсе жүк жеңіл деген ғой. Осыншама елдің басынасын түскенде елім деп емірен келіп атқан қаншама халықтың есін жоққа шығаруға болмайды. Бес күн ішінде бірін бірі жылатты, бірін бірі жұбатты. Алғыс айтты, амандықтарына шүкір деді. Қарапайым халық жақсы көмектесті. Халықтың бір-біріне деген, жастардың бір-біріне деген мейірімі, имандылығын айтып жеткіземін. Ананың көңілі алаң болмасын, бала жыламасын деді. Көп көмектесіп жатыр, киім беріп жатыр. Рахмет айтамыз, бесіктеріне дейін әкеліп беріп жатыр. Арыстағы жағдай қазір тұрақтала бастады. Жалпы бұл оқиға елбасына күн туғанда ұлт болып үй салатынымызды, береке бірлігіміз жараса, көк туымыз мәңгілік желбірейтінін дәлелдеді. Біз осы 5 күн арыстықтармен бірге болдық. Әлі де біргеміз. Өйткені біз бір тудың астына біріккен, бір ұлт, бір тағдыр, бір тарихпыз.